Запись экран жасадыңыздар ма? Скрин, запись экрана, скрин, запись экрана. Бір, екі, үш, болды, все. Кім сонымен, алғашқы махаббатың Жайық па? Жоқ, алғашқы махаббатым ол Ема, тағы скрин, скрин, тез, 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 скрин, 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 скрин. Кім еді, аттары кім? Нелердің, фандардың аттары кім, парақшалар? Кешір, кешір, Жанел. Бекер оқыған жоқпын ғой. Бұлар бар ғой, күнде танысып тоқтайды бұлар. А, кім екен ол? Шығарғанның алдында. А, ол саған жаман қарап жатыр. Інім деймін ба? Орыс деген ғой. Мен сұрамайсың ба енді өзің алғашқы махаббатың? Кім ал? Мен сұрамайсыз ба алғашқы махаббатымды? Кім? Қай Жанерке? Е, Жансая. Жансая ғой. Жанеркеден қазіргі үміткерім ба? Жансая. Құдай сақтасын, Жансая. Сен өліп қайғырдың ғой сол үшін. Е, сен көзің астынан мына жерде бұлт тұрсың. Просто ұялып тұрмын мен, кеше тұр қасында сұрайын десем. Кім алғашқы махаббатың? Айсада. Алғашқы махаббатым. Ема, Бота қатты айтты. Ол емес, ей, жындысың ба? Эфирға келген кезде айттым ғой, бір жігітпен жүрдім деп. Кім? Айтпаймын. Өйткені мен көрдім ғой. Мен Ема, Жәңгірбай, е. Кім? Айтпаймын. Кім? Жәңгірбай дейсіз ғой, кім біліп жатыр? Е, қанша жасында? Қаншасында? 18. Қазір қаншадасың? 19. Былтыр. 18 жасында кімге бірінші махаббатың десе? 20-ға толамын. Танисың? Мен Танимыз ба? келген кезде айтсам Халық болады ғой. халық танымай ма? Келген кезде айтсам болатын ғой, не деп. Бір баламен жүрдім, бірге жұмыс істедік деген сол бала. Е, Мен можно ана шетке отырамын? тағы кім түсіреміз? Төртінші сыныпта болған ғой мына. Ема, сенен сұрамаппын ғой мен. Е, бұл қызбен жүрмедім, ойбай, ғашық болмағанмын деп балалар. Кім алғашқы махаббат? Мектепте ғой, өтірік қой ол енді. Қалай өтірік, шын ғой? Е, жобаға дейін сөйлескен қызым. Сол Мұсадан сұрайық, алғашқы махаббаттарың кім деп. Мұса, алғашқы махаббаттарың кім? Класстасым десем де болады. Сен бірден бес алты қызға ғашық болған секілдісің. Неге сендер өйстіп андай қыласың? Сен неге осы ойлайсың? Басы домбырамен ұрайын десем, домбыра жалко ше. Миымды ұрайын десем. Кім дейсің? Класстас, класстас қыз, иә? Ол неше жаста ғашық болдың ол қызға? Бір парада отырдың ба? Параллельный класста оқыдық келген кезде. Қандай? Параллельный класста оқыдық. А, онда класстасың емес қой сен. Не болады енді, класстас болмай. Бірге оқымадыңдар ғой, бір парада отырмадыңдар. Ой, вот вот это қой. Мектеп кезде вот это қой. Қазір ше? Қазір сен сөніп қалыпсың, Манаржан айтты ғой, сенің дәуірің кетті деген Ол нәрсе секілді. таласпаймын. И бұл наличие переходит, короче, Манаржан бар ғой негізі. Бұл үшін ертең Сыбағасын бересің бе? сұрақ болады ғой по-любому. Қай жақтан сұрақ болады? Осы жерден бе, әлде ар жақтан ба? Сыртта болмаса. Е, в общем, Манаржан, Манаржан, сен абайлап жүр, Мұса аған ашулы саған. Анау Ағаннан қолыңды алып. Наличность переходишь, ол нәрсені сұрау болады деп. Мен кеше көз жұмып қарадым, біліп түсініп отырмын енді. Ема. Бірінші көрейік. Ема, е, бұл аған болып келеді ғой сенің. Мен өзім туған братанымнан басқа ешқайсысы маған ағам емес. Араларың қанша жас? Манаржан, Ерегес болып жатыр, достар. наличность кетіп жатыр. Запись экраны ерегес болып жатыр. Төмен түсіріп жатқан жоқпын қалып. Жоқ, мен төмен түсірген жоқпын. Мен нақты нәрсе, нақты нәрсе, нақты нәрсе. Так, мен өз парақшама кірейінші, мен өз парақшама кіремін.